Сенің СТО-дағы роднойың. Братан, опять жөнелдіңдер вообще. Ойбай, інім, ровно келдің ғой. Қай жерім мынаны мен құрастырған жоқпын ба, білесің? Братан, точно жөндей аласың ба? Ойбай, родной, мынауыңа тағы 2 дөңгелек салып, артын жауып, Опель қылып беремін ғой мен. Ана бәле сынып кетіпті ғой, ана. Айна бар ма? Тамыр бар ғой, үйдегі душымдағы айнамды алып келіп беремін ғой мынаған. Мынаның астының бәрі босап шіріп жатыр ғой. Сен ана жерге 20 метр жүресің да, аузыңмен құлап қайтадан маған келейін деп тұрсың ғой, інім. Двигателіңе ауыстырып берейін да мен сен ше, азот шыққан кезде ше, форсаждағыдай Таразға жарты сағатта кіріп барасың ғой. Братан, братан, мына соңғы кезде чё-то бензин деп жүр аға. Болды ғой, родной, мынаның багын ауыстырамыз да, суға қойдың майын салып айдай бересің ғой, родной. Ой, братан, астыңа бірдеңе берейін ба? Жоқ, ау, бауырым, жер анаң алақанында жатыр қой, бауырым, уайымдамаса ор жағында. Әбіржітіп жібердің ғой, істейсің бе өзі? Болды, братан, СТО мынау ма, кіргізейік та? Бұл болғанда, родной, СТО ана жерде, просто ана жерде тұрып клиент жинап аламыз да, родной. Жұрт айта береді анау мынау, қараусың ау. Американың жаңа тұрмыс деген ауылында. Алло, Майкл. Бұзауыңды аман есен көргің келсе, бізге бір сиырдың ақшасын салып жібер. Қандай бір сиыр? 1 миллион сұрасай, родной. А, Майкл, 1 миллион салып жібер. Бұзауын сатып жіберген? Мынау кім бұзау? А, Джоннидің бұзауы ма? Джонниге звондашы. Джонниге ма, кәдімгі өзіміз? Айтпайсың, сатып жіберіпті. Алло, Джонни. Бұзауыңды аман есен көргің келсе, 1 миллион салып жібер. А, сатып жібердің ба? Сатып жіберді ғой? Кім сиыры? Кім сиыры ма? Алло, Серікбол аға, бұзауыңызды жоғалтқан жоқсыз ба? Аға, бұзауыңызды көргіңіз келсе, бізге 1 миллион салып жіберіңіз. А, керек емес па? Сүзіп алды дейсіз ба? Не дейді? Сүзіп алды дейді ғой, мал екен ғой. Ананы қарасай. Анау Тонидің жылқысы емес па? Хотя бургерге ақша жарып айтып тұрмын, звондасай. Алло, Тони, жылқыңды көріп тұрмыз. Қайға? Үйінде барам. Қуасың ба, мен үлкен қыздарға барамын кәдімгідей. Кетші, үйінде барам қыздарға. Жынды ма ол, ашық-шашық киінетін кәдімгі үлкен қыздар ол, ұялмайсың ба? Ұялмай. Ма басың. Жынды құрық тал үйде бар. Қуасың ба? Қал бар. Онда сен папа айтам, кеше түнде ішіп кеп, төсектің бәріне құсып тастаған айтам. Бол, бол, бол. Құр, құр, жоғал көзіме көрінді. Кірейік. Кетші нахуй. Ма боқтайтын болғансың. Басым ауыр, басым істемей қалады ертең сабақта отқан кезде. Бас істейтін адам айтты, жыда. Айтпақшы, сабақ емес, сен Ажарға айта деген ғой мен сен. Жақсы көретін қызың айта деген ғой мен сен Ажарға. Ажарға? Айтамын мен сен Ажарға. Жоқ, о Ажар мен адал махаббат. Адал махаббат, тауық махаббат, құра үйге кірші бар. Каждому по факту рядом нужен человек. Бері кел бер. Тұршы, Ей! Осы бәле, қақтан үйреніп аласың? Бері кел бер, бері тұр бер. Өзің ғой, біреу Черт! ұрсып түкірді. Классасың Асқардан таяқ жепсің ғой, черт! Классасың Асқардан таяқ жепсің ғой. О, өзінің үй жағында ұрды ғой. Немене бәле анау? Трико мен туфли киіп алған несі? Басың істей ма? Түс суына келе жатыр ғой. Қақса бер, тұршы ана көйлегің жағасы немене бәле анау? А? Кіріп алған. Басың істей ма сені? Колхозник құсап, а? А? Не болды? Жылайын деп тұрсың ба не? Жыламаймын. Жылайын деп тұрсың ғой. Жыламаймын. Жылай. Жылай, жылай, жылай. Кейде жылап, кейде күліп. Дала кәдімгідей суық болып тұр ғой, Ешнәрсе ұмытпадық қой, мен наушнигімді алдым, шарфым тұр, қалтамда тиыным тұр, зарядчигім тұр. Мен бір нәрсе ұмытып кеттім. Қазір қоя тұр. Қазір, қазір. Мал. Үйде телефонымды ұмытып кеткенмін ғой, короче. Уақыттың қалай өткенін. Сәлем достар, бүгін мен үйіме классасым Тоқас келді. Бұқаш, столдың үстіне варенье көрдім, соны тез-тез жеп алайық та. Жоқ, жоқ, потом жейміз. Соны жеп алайық та, сосын қарнымыз тоқ болып тұрады та, сосын сабақ орындаймыз. Жарайды, жарайды. Досым. Бұқаш, сен ана қызыл кектің ана кектің бар ғой. Осыны мама айтты алдында. Бұқашқа вообще жараспайды, басына мытыл дейді деп киіп алады. Немене бәле деп, сосын осыны маған берсе, осыны мен ала тұрайын да. Жарайды, ала бер. Екінші рет досым. Е, Бұқаш, кеше сендер сабақта еңбекте қайтып кеткеннен кейін ше, бізге Еңбек ағай маған қал деді ғой. Сөйттік та пиво берді ғой бізге. Қойшы, қандай пиво? Деп ашылатын пиво. Алдында ше, ішіп отқан кезде ағай басқа жақта жүргенде журналды аштым да өзіме 5 қойып алдым. А маған ше? Саған қояйын деп отқанда ағай келіп қалды да, сосын ағай қарап тұрсам іштей 5 қойғысы келіп тұр екен саған. Қойшы, маған қоймай қойдың ғой. Тағы ішеміз ғой, сол кезде қойып беремін ғой, Бұқаш. Жарайды. Досым, іш. Брат, Абая правда қай жерде, айтып жібермейсің ба? Кетші жемей. Е, брат, жынсың ба? Әшейін сұрап жатырмын ғой, қай көше деп. Көшеңмен. Қазір. Брат, Абая правдан сұрадың ғой, ана жерде ғой. Ой, кет. Тауып ал өзің. Питер. Уақыттың қалай